Ubey ibn Ka'b'dan gelgen hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adam kabrına düşkenden keyin onun korkavuşusu imanı bulat. Biz imanın joldosu bolsun deyip aytamız. Sol imanın joldosu bolgan uakta Nakir men Munkar degen eki perişte kele degen. Osu eki perişte kelgenden keyin birinci bolup ayağınan bastayık dey degen. Сұрауды аяғынан бастайық. Осы не істесе де адам аяғымен істеді. Не жаңа, не қандай күнә істесе де осы аяғымен істеді, аяғынан бастайық сұрауды деп аяғына жақындаған кезде не істейді? Аяғын қорғап намаз шығады екен. Бұл мешітке баратын аяқ еді. Намаз оқитын еді. Өздігімен о ұзақ тұрса да осы мешітке келіп осы аяқтар осы діннен тасып жүретін еді. Басын жерге қойдырып осы маңдайын сәждеге тигізетін осы аяғы бүгіліп көтеріп отыратын денен. Бұл аяқты аяқ азаптауға бере алмаймыз. Одан мынау басынан бастайық, не болса да барлық нәрсе балық бастан дейді ғой. Басына жақындайық дегенде басын қорғап кім шығады дейді? Ораза шығады деген. Нәкір мен Мүңкар бұл бас ораза ұстайтын бас еді. Құлағы ғайба тыңдамайтын еді. Көзі арамға қарамайтын еді. Керісінше көзі Құран оқитын, тілі зікір қылатын, адал қылған асынды ораза күндерінен тыйылатын еді Алладан қорқып. Бұл басты азаптауға бере алмаймыз дейді деген. Ондай болса, мынау екі қолынан сұрайық. Осы алыс-беріс жасайтын қолдар ғой. Не істесе де қолымен істейді. Күнәсінің бәрі қолында жиналған екен деп, қолынан сұрауға келгенде қолды қорғап кім шығады дейді? Қолды қорғап зекетіміз шығады деген. Садақаларымыз шығады деген. Нәкір мен Мүңкар бұл қолдар сондай жомарт қолдар еді. Оң қолы беріп жатса, сол қолы не істейтін еді дейді? Білмейтін еді. Міндет қылмайды да, мен анаған бердім, мен мынаған бердім деп. Жасырын берген жақсы көретін еді дейді. Мақтанбай берген жақсы көретін еді. Бұл қолдар сондай бір кең қолдар еді. Бұл қолдарды азаптауға бере алмаймыз дейді деген. Ондай болса, мына қабырға тұсынан түсейік. Қабырғасын айқастырайық, қабырғасын қысайық, денесін азаптайық дейді деген. Сол кезде денемізді қорғап қажылық шығады деген. Нәкір мен Мүңкар, бұл дене мынандай ыстық күнде шаршап шалдығып, Алланың өзінің разылығы үшін сынау жаңа Мекке қаласында Арафатта тауап қылып, шаршап шалдыққан дене еді. Бұл денені сендерге азап, сендерге азаптауға бере алмаймыз дейді. Қараңыздар, құрметті жамағат, бұл шамшырақ деген бабаларымыз айтады, әр мұсылманның мойнындағы міндеті. Барар жерін қараңғы шамшырағынды сайлап ал, о дүниеде Мұхаммед үмбетім деп айталар дейді. Міне құрмет жамағат, бұл ерікті дүние болса, қалаған істесін, қалаған қойсын дейтін дүние емес. Парыз деген мұсылманның басындағы қарызы. Өтелуі керек болған, өтелуі қажет болған дүние.